Брюссельде өткен Қазақстан мен Бельгия арасындағы екі жақты инвестициялық ынтымақтастық талқыланды. Брюссельде өткен кездесуде қазақстандық мамандар шетелдік кәсіпкерлерге елдің бай ресурстық әлеуеті, инвестициялық стратегияның негізгі бағыттары, сондай-ақ инвесторларды қолдау шаралары туралы баяндады. Олар ірі көліктік логистикалық мүмкіндіктерді және Еуразиялық экономикалық одақтың ортақ нарығына қол жеткізуде ескере отырып бірлескен кәсіпорындар құруды ұсынды. Айта кетейік, Қазақстан мен Қырғызстандағы Бельгияның экспорт және инвестициялар жөніндегі Валон агенттігінің қолдауымен бельгиялық кәсіпкерлер мен инвесторлар маусым айының басында елімізге келеді. Сейчас мы стараемся распространять информацию максимально по инвестициям. Қазір біз бельгиялық компаниялардың қызығушылығын тудыру үшін Қазақстанның инвестициялық ахуалы мен инвестициялық мүмкіндіктері туралы ақпарат таратуға ден қойып отырмыз. Алдымен еліміздің заңнамасы, жеңілдіктері және нақты жобалар туралы баяндаймыз. Ал еліміздің ұлттық банк мәліметіне сүйенсе, Қазақстан мен Бельгия арасындағы инвестициялар мен сауда айналымының жыл сайынғы өсуі байқалады. Қазіргі таңда бұл көрсеткіштің жылдық өсімі 20%-ға тең болып отыр. И Бельгия это уже хороший показатель. Ежегодно на примерно 20% идет рост. Business development with Kazakhstan is increasing. Қазақстанмен ынтымақтастық күшейіп, бельгиялық компаниялардың елдеріңізге деген қызығушылығы артуда. Қос тарап әртүрлі салаларда тығыз ынтымақтастық орната білді. Бірқатар сұранысы жоғары компаниялар ноу-хаудың жаңа қырын қалыптастырып, тауарларды тек экспортқа шығарып қана қоймай, сонымен бірге қызметкерлерді оқытып, жаңа технологиялармен бөлісе алады. Еуразиялық экономикалық одақ нарығының ашылуы Қазақстанда екі себепке байланысты Бельгия компанияларының жұмысын жеңілдетеді. Бірінші себеп – бірыңғай өнімді сертификаттау. Екінші себеп – Қазақстан мен Ресейдің сондай-ақ басқа да көршілдердегі еуразиялық нарықтың зор әлеуетінің болуы. Еске сала кетейік, соңғы 10 жылда Бельгияның Қазақстанға инвестициясы 7 миллиард доллардан асқан. Ал екі мемлекет арасындағы тауар айналымы өткен жылмен салыстырғанда 41%-ке өсіп, 374 миллион долларға жетті. Қазақстаннан экспорт 2 есеге ұлғайған. Сонымен қатар бүгінгі таңда біздің елде Бельгия капиталының қатысуымен әртүрлі салаларда 70-тен астам кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Қазақстандық ғалымдар ауыл шаруашылық дақылдарының жаңа сорттары мен будандарын шығарып, саланың дамуына өз үлестерін қосуда. Қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институты 600-ге жуық сұрыптар мен будандар шығарған. Оның 150-ден астамы өндіріске жіберілген. Институт мамандары бірнеше жылдан бері қант қызылшасының қазақстандық жаңа сұрыптарын шығаруға ден қоюда. Біздің мақсатымыз сол өзіміздің өндіріске өзіміздің тұқымдарды көрсету. Сондықтан ол жерде біздің сахаристіс дейміз ғой, сахаристіс бізде қазір соңғы есептеген нәтижелерімізге келетін болсақ 21%, 25%-ке дейін сахаристіс өте көтерілді. Қант қызылшасының қазақстандық сұрыптарын Жамбыл облысындағы Мерке және Алматы облысындағы қамқорлық шаруа қожалықтары егіп жүр. Суыққа төзімді, демек келешекте солтүстік аймақтарда да егуге мүмкіндік бар, дейді мамандар. Все, что мы выделили, осы жерде шығарған сұрыптамалардың барлығы біздің республикамыздың солтүстік шығыс бөлігіндегі Павлодар ауыл шаруашылық ғылыми зерттеу институтында сыналады. Институтпен тығыз ынтымақтастықта жұмыс істейтін мына тәжірибе шаруашылығының 1700 гектар егістік алқабы бар. Онда дәнді, майлы және техникалық дақылдардың бірнеше түрі егіліп, сынақтардан өткізіледі. Арпада жаңағы 35 центнерден, бидайдан 50 центнерден өнім алды. И биылғы бұл тәжірибеде бұл кісілер арнайы жерінде суғармай тұрды, дәнді жүгері өсіруін жоспарлап көрсетті. Биыл испытательный полялар өтті. Ғылыми зерттеу институтындағылар қазірге дейін 150-ге жуық авторлық куәлік алған. Оның ішінде 110-ында патент бар. Енді қант қызылшасының қазақстандық сұрыптары жер сындырылып, одан алынатын өнімдердің мол болатындығы дәлелденсе, таяудағы 5 жылда оған деген сұраныс күрт артатын болады. Ол шетелдік тұқымдардан арзан әрі қанттылығы жоғары, дейді ғалымдар. Орталық Азия елдерінің өзара ынтымақтастық жөніндегі тәжірибесі өзгелерге үлгі бола алады. Өйткені мың жылдық көршілер аймақаралық байланыстың жаңа үрдісін қалыптастырды. Ең бастысы, бестік Ауғанстандағы қақтығыстарды бейбіт жолмен шешуге дейін қойып отыр. Ташкентте өткен Орталық Азиядағы өзара байланыс, қиындықтар мен жаңа мүмкіндіктер атты халықаралық конференцияға қатысқан Біріккен Ұлттар Ұйымы бас хатшысының арнайы өкілі Наталья Герман осылай деді. Екі күнге созылған жиында әлемнің түкпір-түкпірінен
келген сарапшылар эргелеш жатқан 5 мемлекеттің жаханды қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі маңыздылығы мен экономикалық даму мәселелерін талқылап, өзара тәжірибе алмасты. Еуропа мен батыстық сарапшылар сауда-логистикалық дәліздерді дамыту мен жеңілдетілген кедендік процедураларды ұсынды. Необходимо координировать. Біз әуелі өзіміздің экономикалық жоспарымызды үйлестіруіміз керек. Мысалы, аймақтардың инвестициялық климатының айырмашылығы бар. Кейбір елдерде олар ғаламдық инвестициялық реалға интеграцияланған. Сондықтан өзара экономикалық әлеуетімізді жақындатып, жұмысты бірлесіп үйлестіруіміз қажет. Кыргызстанның білім және ғылым министрлігі мектепке электронды түрде қабылдаудың автоматтандырылған ақпараттық жүйесін іске қосты. Енді ғана ендірілген жаңашылдықтың шарапатын Рахима Ракеева татып көрді. Ол баласын бірінші сыныпқа алуға қажетті құжаттарды бірер минуттың ішінде ғана тапсырды. Бұған дейін үлкен қызын мектепке тіркеу үрдісі әлдеқайда қиынырақ болғанын айтады. Мы ходили в школу, собирали справки, обивали пороги, в общем, надо было. Біз мектепке талай барып, табалдырық тоздырдық. Бір сөзбен қажетті құжаттарды жинау үшін біраз жүгіру керек болды. Бұл жолмен уақыт машақаты, және қабылдау уақыты ұзаққа созылатын. Енді қазір баламды мектепке тіркеу үрдісі әлдеқайда жылдамырақ жасалды. Қазіргі таңда бізге 701 өтініш келіп түскенін көріп отырмыз. Бұл жерде кімнен келгенін және нөмірін байқай аламыз. Әр өтінім министрліктің жіті бақылауында, ведомство өкілдері электронды жүйе адами факторды толығымен алып тастайды дейді. Өтініштер тек қатаң тәртіпте қаралады. Жүйе бағдарламалық деңгейде кезектен тыс жазылуға ешкімге мүмкіндік бермейді. Мектепке электронды тіркеу тәртібі қолданысқа енгелі сыныптар шамадан тыс толмайтын болды. Өйткені жүйе белгіленген нормадан асып кетуге мүмкіндік бермейді. Кез келген ата-ана туу туралы куәліктің нөмірі немесе баланың тіркеу нөмірі арқылы өтініш қалдыра алады. Әзірге онлайн режимінде тек ел астанасындағы мектептерге тіркелуге болады. Болашақта электронды қабылдау жүйесін Қырғызстанның өзге қалаларында да ендіру жоспарланып отыр. Қазақстанға медициналық көмек алу мақсатында шетелдіктер көптеп келуде. Мәселен, медициналық туристер арасында кардио, нейрохирургия, репродуктология, стоматология мен ортопедтің көмегіне жүгінеді. Сондай-ақ ағза мүшелерін алмастыру қызметтеріне және емдік процедураларға сұраныс жоғары. Айта кетейік, жыл сайын елімізге әлемнің 45 мемлекетінен бірнеше жүздеген медициналық турист келеді. Олардың арасында Ресей, Түркия, Венгрия, Өзбекстан сынды мемлекеттерден келген емделушілер бар. Ұлттық нейрохирургия туралы жиі естіп ақпарат беріліп тұратын. Нейрохирургтар өте тәжірибелі, мейірімді. Барлық дәрігерлер жауапты. Өте тамаша, білікті дәрігерлерге мың алғыс айтамын. Біз бәріне ризамыз. Мы очень благодарны и довольны всем. Айта кетейік, бүгінгі таңда Қазақстанда JCI халықаралық стандарты бойынша 7 клиника аккредиттелген. Сонымен қатар ауруханаларда аккредитацияның болуы өзге елде сапасы жоғары медициналық қызметтерге жүгінетін шетелдік туристер үшін сенімділік кепілі болып саналады. Мысалы, оларды біз сұраймыз ғой, енді неге бізге келдіңіз десек, олар айтады, бұрын біз басқа елдерге баратын едік, мысалы Түркияға, Қытай жаққа барады дедік дейді. Бірақ Қазақстан ең біріншіден ол енді тіл жағынан да жақын, дін жағынан да жақын, біздің специалистер үлкен-үлкен басқа елдегі, Америка елдегі, Европа елдегі клиникаларға барып білім алып келеді. Оған біріншіден, сол біріншіден, екіншіден мына болашақ программасы бізге өте үлкен көмек беріп жатыр. Медициналық туризмді дамыту сонымен қатар заманауи технологиялар мен инновацияларды енгізу арқылы да дамып келеді. Мысалы, соңғы 5 жылда Ақтөбеде 40-тан астам заманауи медициналық орталықтар салынды. Барлығы да заман талабына сай, жаңа технологиялармен жабдықталған. Егер 2 жыл бұрын мұнда 100-ге жуық адам емделсе, өткен жылы 500-ге жуық шетел азаматы медициналық көмекке жүгінген. Сонымен қатар елімізде репродуктивтік технологияларды дамытуға көп көңіл бөлінеді. Бүгінгі таңда отандық клиникалар Еуропаның, ақш пен оңтүстік шығыс Азияның алдыңғы қатарлы орталықтарымен теңестіріледі. Сондай-ақ соңғы 22 жылда біздің елімізге бедеулікті емдеу, репродуктивті медицинаға 51 елден науқас келген. Олардың қатарында ақш, Австралия, Сингапур, тіпті Малайзия елінен келушілер де бар.
Самое большое количество пар, которые мы получили. Бізге көрші мемлекеттерден жұптар көптеп келеді. Әсіресе Қырғызстан елінен. Өзбекстан мемлекеттерінен жұптар көп келеді. Себебі өкінішке орай, көршілес елдерде Ресейден басқа белгілі бір себептермен репродуктивті медицина, эко-бағдарламасы кеңінен дамымағандығында деп те айтуға болады. Сондай-ақ Қазақстанда рұқсат етілген көптеген бағдарламалар атап кетер болсақ, суррогат ана, эмбрионды сақтау, эмбриондарды көптеп алу себеп болып отыр. Бүгінде Қазақстандағы клиникада шетелдік пациенттерге барлық жағдайлар жасалған. Атап айтар болса, қолайлы географиялық жағдайдан бастап, дамыған әлемдік технологияларға дейін барлығы бар. Емдеудің жоғары сапасымен қоса Қазақстанда басқа елдермен салыстырғанда бағаның қол жетімділігі пациенттерді қуантады. Серік Нұркенов Қазақстанның 100 жаңа есімі ұлттық жобасының жеңімпаздарының бірі. Физик Қазақстанда ядролық медицинаның жаңа бағытын енгізді. Оның көмегімен онкологияны, кардиологиялық және неврологиялық ауруларды ерте кезеңдерде анықтауға болады. Здесь преимущество в том, что... Бұл жерде радиоактивтік затты қолдану артықшылығы бар. Ол ағзаға түскен кезде қан айналады. Және бұл обыр жасаушаларының ошағын табады. Яғни бүкіл денені сканерлеу толығымен жүргізіледі. Проводится полностью всего тела. Бүгінгі таңда елімізде заманауи технологиялардың көмегімен 17 мыңнан астам қазақстандыққа зерттеу жүргізілді. Серік Нұркенов өз білгенін студенттермен бөлісуде. Ядролық медицинаның физикалық негіздері және медицинада ядролық қондырғыларды қолдану атты екі арнайы курс әзірледі. Кешегі студенттер бүгінде алған білімдерін іс жүзінде қолдануда. Глава государства всегда отмечает о том, что мемлекет басшысы әрдайым жоғарғы оқу орындарының болашақ мамандарын дайындау керек екенін әрдайым атап өтеді. Бұл ретте медициналық физика мамандығының жөні бөлек екен айта кету маңызды. Себебі бүгінгі таңда онкологиялық ауруларға шалдыққан науқастардың саны жыл санап өсіп келеді. Қазіргі кезде 15-тен астам жас түлек біздің еліміздің түрлі орталықтарында медициналық физикадан білім алуда. Физика в различных центрах нашей страны. Серік Нұркеновке Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына қатысу үшін еліміздің 15 мыңға жуық тұрғыны дауыс берген. Ғалымның айтуынша, бұл оның бойына сенімділік ұялатып, жаңа жетістіктерге жетелейді. Көктемнің алғашқы күнінде қазақстандықтар осымен 4-ші мәрте алғыс айту мерекесін атап өтуде. Бұл азаматтардың бір-біріне құрмет білдіру күні деп елбасы жариялаған. Дәл осы датада ұлттар достығының алтын діңгегіне айналған Қазақстан халық ассамблеясы құрылды. Қоғамдық келісім ұйымының сарапшысы Қамал Әлпейісованың айтуынша, кезінде солақай саясаттың тәлкегіне түскен басқаны пейілі кең, ниеті түзу қонақжай қазақ құшақ жая қарсы алды. Тағдырдың соқпақтық жолында қуғын сүргінге ұшырағандар қаншама. Олар қазақ жерінен пана тауып, көсегесі қазақ елімен қатар көгерді. Бүгінде бірлігі жарасы бауыр басып қалған қайырымды ұрпақ жарқын болашақты бір адамдай қалап жүр. Бұл күннің негізгі идеологиясы бұл жақсылықтың ұмытылмайтынын еске түсіру. Жақсылық жасауға үндеу, қайырымдылық жасауға үндеу. Өйткен себебі шындығында да біздің қазақ жеріне депортацияланған күштеп зорлықпен көшілген елдерді сол жүрегіндегі мейіріммен қайырымдылығымен қазақ халқы бауырына басқан. Мейрамның маңыздылығын Қазақстанды мекен етіп жүрген барлық ұлыстар ұлықтап келеді. Көпұлтты мемлекеттің санастығы мен бір мүддеге ұя білуі өзгеге үлгі елдің халықаралық брендіне айналды. Бұл орайда қалыптасқан салиқалы саясат Қазақстан халқының әр өкіліне төл тарихын ұмытпай, бір-бірінің мәдениеті мен салт-дәстүрін тануға мүмкіндік беріп отыр. Мәселен, Возрождение неміс қоғамдық бірлестігінің құрылғанына 30 жылдың жүзі болған. Ұйым қабырғасында туған тілді меңгеруге бағытталған оқу курстары ұдайы ұйымдастырылды. Бірлестік жетекшісі Игорь Бергтің айтуынша, орталыққа аптасына 500-ден астам адам келеді. Мы немцы, да, нас депортировали, да, в Казахстан нашу семью. Вот, и, естественно, местные жители, казахи. Ұлтым неміс, менің отбасымды Қазақстанға депортациялады. Әрине, ол кез ешкімге оңай болған жоқ. Өздері аш отырса да, жергілікті қазақ халқы бізді құшақ жая қарсы алып, қолдан келген көмегінен аянбады. Ол үшін алғысымыз шексіз. Қазақстанға көптеп жанұя қоныс аударды. Олардың барлығы да осы жердің тұрғындарына дән риза, қарыздар екенін сеніммен айта аламын. И уверен, что каждый из них, он благодарен этой земле, этим людям.
Әсерлі әуен, күміс көмей дауыстар, айрықша хореография мен ауқымды сценография. Алматыда Джакани Россинидің «Золушка» операсы қайта сахналанып, көптің ықыласына бөленді. Өнер сүйер қауым кенге танымал туындыны Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының тәжірибелі сахна саңлақтарымен бірге жас әртістердің орындауында тамашалады. Мы попали в точку, в десятку, потому что у нас появились молодые голоса. Біз жас артистерді жұмылдырып, діттеге мақсатымызға дөп тидік. Жас дауыстар мен олардың актерлік шеберліктері біз ойлағаннан да асып түсті. Басында көрермен қалай қабылдайды деп сәл күмәнданған едік. Еңбегінің зая кетпей қойылым сәтті шықты. Золушка баршаға жақсы таныс ертегі. Әрбірінің осыған қатысты қалыптасқан ойы бар. Свои фантазии, свои понятия, свои картинки. Но у Россини немножко видоизменен сюжет. Россини барша әлемге әйгілі ертегінің дәстүрлі желісін өзгеше түрлетіп, жаңа дем берді. Автор оқиғаға әзілге толы көріністер қосқан. Мәселен, туфли білезікке алмастырылды. Ал өгей шешенің орнын өгей әке басты. Феяның бейнесі сиқыршыға ауысты. Жаңа мәнерге салынған желі көрермен көңілін аулай білді. Каждая постановка, каждый спектакль – это прежде всего загадка. Әр қойылым мен әр спектакль мен үшін жұмбақ, сондықтан алдын-ала болжам жасағым келмейді. Мен бұл қойылымнан қызықты көріністер, әсерлі музыка мен балеттің ажырамасы әсем хореографиясын күтемін. Алматының көркі мен нышанына айналған осынау керемет театрының қойылымдарын жіберіп алмауға тырысамын. Автор туындысын қалың жұртшылыққа ұсыну үшін бірнеше жыл уақытын сарп етіп, жақсылап қамданғанын айта кету керек. Оған Ресей мен Италия мамандары тартылған. Эмоциялық жарылыс, тылсым мәнердегі жалындаған саз өнері. Елордада Астана қаласы әкімдігі жанындағы мемлекеттік академиялық филармония оркестрі әлемдік рок-музыканың алтын қорына енген шығармаларда орындады. Бағдарламаға Queen, Led Zeppelin, Deep Purple, Metallica, Pink Floyd сынды атаңызға айналған рок-топтарының туындылары енген. Бұл музыка миллиондаған адамның ұйып тыңдайтын сүйікті композициялары. Кенге танымал әуендер елордалық ұжымның орындауында жаңа ринг тапты. Программа очень интересная. Программа, можно сказать, вот есть. Бағдарлама өте қызықты етіп құрылды. Біз бұл музыкаға жаңа дем беріп, өз лебімізді қостық. Рок-музыкада қолданылатын гитара, бас-гитара, ритм секциясында классикалық аспаптармен қатар халық аспаптарын кірістірдік. Бұл синтезде домбыра үні естіледі. Ол Джон Майлстың мюзик композициясында гитарамен соло партиясында қолданылады. Прозвучит в новом, скажем так, синтезе. Она сегодня будет отвечать за партию соло гитары. Айта кетейік, рок-музыка хиттерін оркестрмен бірге Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Талғат Бердіғұлов, Тілек Ерғалиев пен республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары Ботагөз Қалиева, Гүлнұр Әділбекова сынды өнерпаздар орындады. Тәжік қыздарының әдеміліктің өздеріне тән өлшем үлгілері қалыптасқан. Ежелден бері нәзік жандылар қалың әрі ұзын шаштарымен ерекшеленіп келеді. Оларды өрудің өзі өнер. Онда жыл сайын ең ұзын және әдемі бұрымды анықтауға арналған Чакамай Гису атты республикалық байқау фестивалі өтіп тұрады. Қатысушылардың жасына шектеу қойылмайды. Басты мақсат тәжік әйелдерінің сұлулығын, ұлттық салт-дәстүрлерді, халықтың ән мен би өнерін, әшекей бұйымдар мен киім кешекті дәріптеп кенге насихат ету. Чакумай Гесу байқауы тәжік қыздары өздерінің дәстүрлерін құрмет тұтып, ұмытпау үшін ұйымдастырылды. Мен тәжіктің қыз-келіншектері ең сұлу екеніне сенімдімін. Олар тек қана әдемілігімен ғана емес, ұзын бұрымдарымен ерекше. Арнайы шақыртылған стилистер әдемі шаш үлгілерін жасап, оларды жақсылап күтудің қырсырмен бөлісті. Байқау аясында қатысушылардың бұрымдарымен бірге сахнада жүру мәнерісін алып, әдеп пен ұлттық салт-дәстүрлерді қаншалықты білетіні сараланды. Тәжік қыздары обастан қарапайымдылығы, әдептілігі, тәжірибелігі және ұзын шаштармен өзгелерге үлгі болып келеді. Біз жас ұрпақ ертеден қалыптасқан осы талаптарға сай болуға тырысамыз. Айта кетейік, фестиваль ел деңгейінде бірнеше жыл қатарынан өткізіліп, жақсы дәстүрге айналған. Бұндай іс-шаралардың көнені заманауи реңге салып жүрген дизайнерлерге жаңа шығармашылық ой тастайтын жағы да бар.